Арқаның қысы әбігер туғызып тұр. Қыстың сызы әсіресе елордалықтарды әуреге салды. Ат құлағы көр бүйтін ақтүтек боран енді басылғанда жаңбыр жауып бас шаһардағы көше арасы көкала мұзға айналды. Күн райының сан құлғаны біраз жұрттың көңіліне кірбің салғаны рас. Тұрғындарды әріптесім Мерей Мұратханқызы тыңдап қайтты. Әлекке салған ақпан айы, кеше елордада көктемнің лебесіп, жаңбыр сіркіреді. Іле-шала аяз көтеріліп, ізінше қар жауды. Бүгін қала көшелері айнадай жалтырап жатыр, көктайғақ. Қуаныш Оразханов ыстық тамақ жеткізумен айналысады. Әр күні жол үстінде өтетін астаналық азамат ауа райының тосын мінезіне үйрене алмай жатқанын мойындады. Иманова деген көшеде мост бар. Сол мосттан түсе берісе, өте көп авариялар болады, өйткені мәшіне келе жатады, и түсер кезде ол жақта скорости көбірек болады, содан мәшіне тоқтай алмайды, өйткені суық тез түсет, акеше кішкене сулы көшелер көп болды. Мамандардың айтуынша, биыл Нұрсұлтан қаласынан 3 миллион 356 мың текше метр қар шығарылған. Бұл былтырғыға қарағанда екі есе көп. Қардың ерте ери бастауы елордалықтарды алаңдатып қойды. Кәр жүйелерінің жағдайы қандай? Бірақ күнде біраз аумақты су алғаны рас. Дегенмен күн күрт суып, арты көктайғаққа алып келді. Қиынға соғады, тем более біз аяғымыз ауыратын кісіміз. Мысалға, мынаның бәрін кішкене хотя тротуарды тазалап тастауға болады ғой. Балалар жүреді, мысалға үлкен жүреді. Біреушіміз қасығып барып қалады. Мен бұның бәрі айналып келгенде тұрама ғой ертең. Кеше қар еріп жатқан кезде көшенің барлығы суға толы. Оны жаңағы арнайы техникамен тазалап жүрген көрдім мен тракторлармен. Және қаланың сондай тазалау әкімдігіне адамдар жұмыс жасап жүрді. Күрекпен тазалап, бірақ енді ана су қадымыңдай машиналар дөңгелегі батып кететіндей деңгейде неприятное дейді ғой, былайша айтқанда көрініс болды. Шынында да біз остановкадан алшақ тұрдық, чтобы біздің үстімізге шашырап кетпеді ол сулар. Қалада қар төгетін 4 полигон болса, оның екеуі толып қалған. Бірақ мамандар жұмысты кідіртпейді. Қар ерітетін 3 арнайы техника алыныпты. Мердігерлердің де жауапкершілігі назарда. Биылдан бастап келісім шарттардың бәрін 3 жылға беріп жатыр. Ол өйткені бір жағынан дұрыс деп есептеймін. Мына мердігерлік ұйымдар өздерінің қаражатын біледі, қанша қаражат қай жылына белгіленген екен. Олар материалдық жағдайларын реттеуге келеді. Адам бір жағынан бір жылдық келісім жатқанда 3 жылдық өзінің бір болашағы да бар деп есептейміз. Былтыр ел аумағында су тасқынының алдын алып, төтенше жағдайды болдырмауға 72 миллиард теңге бөлінген. Биылғы шығында аз болмайтын сыңайлы. Мерей Мұратханқызы, Ерзат Зайытхан, Нұрғали Мамырбаев, Хабар 24.